Тәуелсіздік жетістігі. Осындай айдармен Шым шаһардағы барлық мектептерде қыркүйек айында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай сынып сағатымен ашық сабақтар өткізіледі. Ұрпақ санасына егемендік жылдардың қасиетін түсіндірер жоба аясындағы тәрбие сағаты жалпы білім беретін нөмірі 137-ші орта мектебінде бастау алды. Жобаның ерекшелігі ашық сабаққа тек оқушы мен ұстаздар ғана қатыспай, қаланың қалыптасуына және аймақтың дамуына үлес қосқан зиялы қауым өкілдері арнайы шақырылған. Жиынға ардагер ұстаздар, Шымкент қаласының әйелдер кеңесі қоғамдық бірлестігінің өкілдері және оқу-әдістемелік орталығының басшылары қатысты. Білім күнінде осы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығының мерекесіне орай ашық тәрбие сағаты өткізілді. Жалпы одан берде кеше тағы да өткізіп жатқан өзіміздің 30 жылдықтың қарсаңында тағы тілдер мерекесі бар. Тілдер мерекесі арнайы Ахмет Байтұрсынұлы ұлт зиялысының туған күніне тұстас келіп, қазір тойланып жатыр. Міне сол тілдер мерекесіне қарсаңында біздің Шымкент қаласы білім басқармасына қарасында барлық мекемелер арнайы челленджер ұйымдастырып, мектептер өз үлестерін қосуда. Тәуелсіздіктің жетістіктерін жете түсінген жас буын кездесуге келген қонақтарға сұрақтар қойып, еліміздің өткені мен бүгіні жайында қызу пікірталас ұйымдастырды. Көрдім елдің, азат елдің айбынына дәлелмін. Назарбаев басқаратын елден деп, бізге қазір назар ауған әлем. Дәстүрлі сабақ деген, пандемия кезінде керек, былтыр сабақты үйде оқытылған кезде қиыншылықтар болды. Енді барлығы мектепте сабақ алуда, қуанышпен келуде, лайым арғарта жалғаса берсін деп айтамыз. Мектеп ашылған кезде 2308 баламен ашылған болатын, қазіргі таңда 2887 бала бар. Білім алуда 12 бірінші сынып ашылды жаңадан. Сынып сағатында оқушыларға ел тәуелсіздігінің 30 жылы ішінде қол жеткен жетістіктері, еліміздің саяси әлеуметтік ахуалы, білім мен мәдениет, тарих, рухани құндылықтар, ел бірлігі мен тыныштығы туралы келелі сөздер айтылды. Іс-шарада оқушылар өз өнерлерін ортаға салды, бірі ақын жазушылардың өлеңін жатқа оқыса, енді бірі домбырамен ән шырқады. Құрсанат Қалмырза, Ағзы Мұрат Әдейінаев, Күлмаржан Молдадос, жаңалықтар.